Салам алейкум, үйгізге дәйгілік, сіз жаңылықланы кезуілі беруіне қарайсыз түзінің эфирде аны менге кілен қазбек бардырама. Беруін алында бек маған албыла қысқа қалда шағыр етебіз. Хабартымал қарны алчы инвестиция проектлерін Пятигорск шахардатын кенділем. Шымал Кавказ федерал округның башчысы тыш құралылы бизнес некелечілерді кезуілі түбеші өттіргенді. Жуық заманда ет продукция была республиканы жамуатын толы жалчыту бірінші борчту. Республиканы малчылық бөлімінде бұйыл 24 жаңы инвестиция проект ішлеп башларықты. Беруіні оператив штабына білдіруінен башылайбыз. Бүгін әрттелікте сағат 4-тен әлчікте Дагестанская, Энеева, Валагирова, Утарова, Эмнова, Шевченко орамланы тересінде КТО режим кейрілгенді. Права низамны сақлаучы орғалланы білдіруілеріне көре, алайда шөнді терезімге қажау операция бардырлады. Башқа білдіруледен, озған күн Пятигорск шахарда Россия президентіне СКФО-да дайым келечісі Александр Хлапонин Шымал Кавказда проектлеге ақча саларға қазыр тыш құралы бизнесіне келечілерді түбеші өттіргенді. Аңға қабартымал қарны башчысы Арсен Каноков, Шымал Кавказны Айнату корпорацияны баш директоры Антон Пакта қатышқандыла. Кеңеште қабартымал қарны алчы проектлеріні сүннен де барғанды сөз. Біз біріншіден аграрны республикабыз деп черткенді Арсен Каноков. Аны себеплі ба бұ бөлімге жаңы технологияланы теркеру барады деген ойымны да белгілегенді республика башчы. Бүгіліккі қабартымал қарда 1000-ден аслам гектар жерде жаңы терек бақчала орналғандыла. Аланы файдалары ерттегілі технологиялабыла өстірілгеліден 5 кереге ұлы болады. Аннан сұрада тышқыралы капиталыны қошымчылығы бұла қабартымал қарда ұлы полимер производства жараштырыла тұрады. Аңға Швейцариядан, Япониядан, әмді Германиядан инвесторла болышлық етеділі. Антон Пак башқа қыраладан бизнесменлен қабартымал қарда Шымал Кавказ даражалы тау ара ачарға сүйгелерін білдіргенді. Ол проектнің ардасында туризмні башқа-башқа бөлімлерін айныту белгіленеді. Біріншіден Мингитауда қаячылаға приютла ішленіріктілі. 4000 метрден аслан бейікліктен 228 адам туралырча қонақ үйіні құрылышын тамамларға ақыл барды. Аныблова туристлені біттеу кереклерін да жалчытырға енчі амалла құрарға керек болықты. Арсен Каноков жилғаллаға бүгіліккі Мингитау тиресінде 2 канат жол ішлегенін білдіргенді, әмді аны 3-ші өзін тамамлағалай жаңы ішленірік қонақ үйбілі бірге ол Европада бек-бек төппеге мінерге сүйгеліліге тап жыраштырылған проект болықты дегенді. Аннан тышында қабартымал қарны башчысы республика жуықлашып келген Сочидегі экономика форумға көргістірік проектлені сүннен де білдіргенді. Промышленность М-технология ызда жыраштырылық планы атлы еркін экономика зонаны құрылышына жиылғалла бек бүсірегенділі. Қабартымал қарда өсібіздегі жыл етлі малшылықтың айны туға бұрылған да 24 бизнес проектіні жашауда бардырып башыларықтыла. Олмаған алы жұмышқа 100 миллион сом ақча бөлінеді. Программада белгіленген құралуланы тамамлауа, әнші етлі малшылықтың экономика әм технология ызлада алға ұлы атламы болылықты. Аныблова ет шығаруда көрімділе малыны саны да өсерікті. Бүгіліккі республиканың тересінде 20 мін құмалы етлі түліден туар мал барды. Ұмытқа көрева ол көрімдіні 30 мінге жеттірліктілі. Бұлайда белгіленірге керекілі шарт туар малыны етке бағу башқа жануардың әсен аслам заман үзлейді. Аны себеплі ба көрімділе жалан да жылыны ақырына белгілі боладыла. Бұл қабартымал қарда 34 мін тонна туар ет шығарыр мұрат етеділі. Толысынлай бұ продукция республика әкесін жаланды 2015 жылға жалчытырға болықты деп білдіреділі. Аннан шындауа промышленні жаны бұла етіні жараштыру республикада тап құралмығанды. Еттен етілген продукцияны 35% республикаға башқа жерледен кейіріледі. Шөнді ішлене тұрған ет комбинат ол кемчіліктен құтылырға оң етерге керекті. Аны бұлада қалмай малчыла предприятиеге кеселеріні продукцияларын тиішілі бағасы бұла келтірірге болықтыла. Қабартымал қарны әлмілік бөлімі бұ ызды етіп күрешкен ішіні баш мағанасы жуық заманда республиканы кесібізде шығарылған ақшық качество экология жаны бұла таза әтілі жалчы тұудым. Бүгін әрттеліктен қабартымал қанып тересінде жаш донарны халқылы аралы күнін белгілі еділі. Акцияны 3 жыл мұннан алға M-Drive атлы жамуат біргі башылаған еді. Аңға бітеу құралдан аны тұшыннан да жамуат қошымчылық еткенді. Әрттеліктені құна жер-жерледі қан алған станциялы ішлейділі. Нәлчікні кесіндегі араны ешіклерді қар күннен бұл үшісуча ачықтыла. Қан беріп, анда керекілі адамлаға болышылық әтерге сүйгелі аз түйілділі. Жарсуға республикада шөнді 1000 адамға донарланы саны башқа жерлебілі тенгілештіргенде азды. Интернетте қан керекті деген білдіруілі тек-тек чыға тұрғалары бұлан қиын болымға түшкен адамлаға болышылық таптырға оң барды. 3 жыл болады Кавказны жаш донарының күні деген акция башланғалы. Аңға Ресейден
Белоруссия, Украина, Киргизия, Азербайджан деген чакыралардан да жаш адамдар катышадылар. Быйыла Францияны жамоваты да эс бурганды бужумушка. Черек районда кан берүү станция түнөнө токтоосуз иштегенде Тамбова Олбаксан районуна барлыкты. Бүгүн акцияга кошумчулук этерге сүйгөлөнүп, кан алган станцияда сактайдылар. Бегерттеден бер ишлеген бийик билим берген учреждение шөндүгү гуманитар академияда куанчылы иш болганды. СГА 300 миңинчи выпускникни белгилегенди. Аны алгышлавну телемост курап өттүргөн деле Красноярск шахар була байламлыкка бу билим берүү учреждениянын биттеүү куралда бөлүмлөрү да чыккандылар. Ол санда биздин республикадагы да. Академияны 300 миңинчи диплому колу болган адамны атын ачыкларын алында телемостка чыкканлага мыңга дери юбилей байрамладан видео көргүзткендиле. 100 миңинчи Ульяновск шахардан Алексей Винокуров болган эди. Анна ол заманда Волга машина берген эдиле саугага. 200 миңинчи Гева Владикавказдан Анжела Ханчигароваға Лада Калина машинадан акчыланы саугалагандыла. Бу жол СГА-ны президенти Михаил Карпенко байрам дипломну алган жаш адамны атын айтканды. Иван Лопатин Красноярск Шөндү ол Россияны Фсин кулугунда ишлейди. Аңа да юбилей дипломла бирге саугага приора машина бергендиле. Аслам жылдан бери 300 миң студентин окуткан учреждение жетишимли ишлегенди, улуу жумуш толтурганды дерге болдукту. Вузунун кабартымал карда бөлүмүнүн ректору Атабилян Али акшы ишине биринчи шартын калай аңлаганын айтканды. 300 миң адам окуп бизде бошап кагат алып жашоодо билекли кетерлик диплом деп алай кагат алган ол иште. 300 миң бошап, анан соң да 1800 миң студент бүгүн окуйлу. Алана аталары, аналары бизге шанып, сабилерин жиберип, там аталар да кестери да келип окуп, экинчи диплом алып. Ол улуу иште. Эсиңизге салайык, чөндү биздин республикадан бу академияда 3,5 миң адам билим алады. Ол ишлеген кезүүгө ва миңден аслам дипломну берген деле жаш адамдарга. Аны була биздин берүүбүздүн заманы бошалады. Акшы күлү калас. Бүгүн Кыркабыз айынын 20-сында Кабартман карын тиресинде күн булутлуу боло ачыла турулупту. Терк районда 26 градус жылуу сакланады, жаун жабарга болулукту. Миңгитау тиресинде күндүз 17 кечеуа 1 градус жылылык болулукту. Мында да жаун жабарга ушашылды. Тырнаузда күн булутлуу, хава 19 градуска дери жылынырыкты. Бах Санчегем Нарткала шахарларда 25 градус жылуу, күн булутлуу болулукту. Май эң прохладный районларда 26 градус. Кашкатауда термометрле 25 градус жылылык көргүздүрүлүп, жаун жабарга болулукту. Республиканын Ара шахарында күндүз 26, кечеуа 12 градус жылылык болулукту деп билдиредили. Күннү халына караучулар.